Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка, 4 класс, 51 урок. Тема урока «Охранять природу» значит «Охранять Родину». Раздел «Окружающая среда». Сәлеметсіз бе? Орыс сабағын бастаймыз. 4-ші сынып, 51-ші сабақ. Сабағымыздың тақырыбы «Табиғатты қорғау», «Отанды қорғау» деген сөз. Қоршаған орта бөлімі. Цель урока – ты будешь извлекать информацию из разных источников, анализировать ее и записывать, определять основную мысль текста. Сабағымыз мақсаты – сен әртүрлі дереккөздерден ақпараттарды алып, оны талдап, жазасын, мәтіннің негізгі идеясын анықтайсын. Упражнение номер один. Подумай. Бірінші жаттығу ойлан. Используя шифр, найди слова. Сандарды пайдаланып, сөздерді табамыз. Запиши эти слова в тетрадь. Бұл сөздерді дәптерге жазып ал. Можно ли утверждать, что именно это дает природа человеку? Табиғат адамға не береді? Придумай с одним из этих слов предложение. Осы сөздермен сөйлем құрастырамыз. Пища, воздух, вода. Киім, ауа, тамақ, ауа, және су. Природа дает человеку пищу, воздух, воду, жилье, тепло и многое другое. Табиғатқа адам, адамға табиғат ас, тамақ береді, киім, су, үй береді, жылулық және басқа көп деген заттықты береді. Упражнение номер два прочитай. Екінші жаттығу оқы. Оля и Лида пошли в лес. Оля мен Лида орманға кетті. После долгой дороги они сели пообедать. Олар ұзақ жол жүргеннен кейін түскі ас ішуге отырды. Вынули из сумок яйца, огурцы, хлеб с маслом. Олар сөмкелерден жұмыртқа, қияр, нан, май шығарды. Только закончился обед, в ветвях березки запел соловей. Түскі ас енді ғана бітті дегенде қаяның бұтақтарына бұлбұл сайрады. Подружки не шевелились, слушали прекрасную песню. Қыздар қозғалмай әдемі әнді тыңдады. Соловей закончил петь. Бұлбұл әнін аяқтады. Оля собрала остатки своей еды и бросила их под куст. Оля қалған тамағын жинап, бұтаның астына тастады. Лида же завернула в бумагу яичные скорлупки и положила в сумку. А Лида болса жұмыртқаның қабығын қағазға орап, сөмкесіне салды. Оля спросила Лиду, зачем она понесет мусор. Лида, Оля Лидадан, неге қоқыс тасайтын үйіне сумкеге салып алғанын сұрады. Ведь в лесу их никто не видит. Өйткен орманда сені ешкім көрмейді ғой, деді. Стыдно перед соловушкой, ответила Лида. Лида бұлбұлдың алдында ұят қой, деп жауап берді. Какая проблема угрожает природе, если ты будешь поступать как Оля? Оля сияқты әрекет етсеңіз, табиғатқа қандай қауіп төндіреді, деп ойлайсыз. Поступок Оли неправильный. Оляның әрекеті дұрыс емес. Так засорят, сорить на природе. Бұл әрекет табиғатқа зиянын тигізеді. Назови главную мысль текста. Это нельзя сорить на природе. Мәтіннің негізгі идеясы неде? Табиғатқа қоқыс тастауға болмайды. Упражнение номер три. Сделай анализ. Анализ жаса. Количество птиц и животных на планете Земля сокращается каждый год. Құстар мен жануарлардың жерде жыл өткен сайын азайып келеді. Свалки и мусор загрязняет почву и отравляет воздух. Қоқыстар, суға тасталған қоқыстар, ол біздің ауаны және өсімдікке зиянын тигізіп жатыр. Грязный воздух влияет на здоровье людей. Лас ауа денсаулыққа зиян келтіреді. Лесные пожары и вырубка леса грубят растения и животных.
Орман өрттері мен ормандарды кесу өсімдіктерін жануарларды жояды. Количество пресной питьевой воды сокращается. Тұщы судың мөлшері, ішетін су азайып бара жатыр. О чем сделали репортаж Санат и его друзья? Санат пен достары не туралы баяндады. Чем они подтвердили письменную информацию? Олар жазбаша қандай ақпарат берді. Санат и его друзья о состоянии планеты Земля. Санат пен достары жер бетіндегі қандай зиянды әрекеттер болып жатқанын туралы ақпарат жазды. Письменную информацию подтверждаю картинки. О просторах загрязнения природы, вырубки леса, сокращение количества пресной воды. Улар жазылған ақпараттарда суреттер мен көрсеткен ашық жерлер табиғаттың ластану ормандарын жойылып, тұщы судың азайып жатқаны туралы жазылған. Соотнеся снимки, рисунки с печатными текстов. Какое можно сделать обращение к людям на основе этой инфографики? Тексты соответствуют рисункам. Надо беречь природу. Табиғатты қорғауымыз керек. Инфографика құрастырсақ болады. Упражнение номер 4. Прочитай. Тұрдың саттығы оқы. В 2004 году в Республике Казахстан был принят закон об охране использования животного мира. 2004 жыл Казахстан Республикасында жануарлар дүниесін қорғау және пайдалану туралы заң қабылданды. Сейчас под особой охраной в заповедниках находятся много животных, птиц. Қазір қорықтарда ерекше қорғауға алынған көптеген аңдар мен құстар бар. В Казахстане много заповедников, и они нас радуют и удивляют. Қазір Қазақстанда көптеген қорықтар бар. Және олар бізді қуантады және таңғалдырады. Какую информацию ты узнал из текста? Қандай мәтіннен қандай мәлімет алдың? Я узнал, что в Казахстане заботится о природе. Мен Қазақстанда табиғатқа қамқорлық жасайтынын білдім. Какие заповедники Казахстана ты знаешь? Сен қандай Қазақстанда қандай қорықтар бар екенін білесің? Берилский заповедник, Кургалжинский заповедник, Алатауский заповедник, Берил қорығы, Кургалжин қорығы және Алатау қорығы бар екенін білемін Қазақстанда. Назови главную мысль текста, выпиши последние предложения и составь к ним схему модель. Мәтіннің негізгі идеясы не, соны табамыз және сөйлемнен кестеге байланысты. Соңғы сөйлемді жазып, оның схемасын құрастырамыз. В Казахстане много заповедников, и они нас радуют и удивляют. Қазақстанда көптеген қорықтар олар бізді қуантады және таң қалдырады. Пятое упражнение. Запиши предложение. Бесінші сөйлем. Сөйлем құрап жаз. Есте сақта. Запомни его. Охранять природу, значит охранять родину. Табиғатты қорғау. Табиғатты сүю деген сөз. Урок окончен. До свидания. До следующего урока.